Ағайын, эфирдегі Орамал ток-шоуы студияда Айдын Өміржан. Бірден жағымды жаңалықтан бастаймыз. Біздің арнамыздың ұйымдастыруымен өткен үздік жоба байқауында Ақ Орамал бағдарламасы жеңімпаз атанды. Сондықтан қымбатты көрермен, қолдау білдіргендеріңіз үшін, бізбен бірге болғандарыңыз үшін, бар болғандарыңыз үшін алғыс айта отырып, бірлесе жеткен жеңісіміз құтты болсын дейміз. Жеңісіміз көп болғай, қымбатты көрермен, бүгінгі біздің бағдарламамызда жеңіске жеткен жандар жайында болмақ. Яғни олар өмірдегі ешқандай қиындыққа қарамастан тек биік белестерді бағындырып жүрген жандар. Олар болса таныс болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда Үміт Надежда қоғамдық қоры төрағасының орынбасары Аруна Жақсығұлова. Сонымен қатар, ол кісіні барлық қазақ елі біледі десек өтірік айтпаған болармыз. Өзі жезтаңдай әнші, қол өнер шебері Гүлбану Ілиясова. Бұл кісі үш баланың анасы. Бұл кісінің де өнері жеткілікті, спортпен де айналысады, қол өнермен де айналысады. Сонымен Мария Қарымсақова, қош келдіңіз. Келесі кейіпкер қазақтың мақтанышы, маңдайына біткен бір асыл баласы десек қателеспейміз. Екі мәрте Азия чемпионы, Қостанай облысы жастар алтын кітабының лауреаты Малика Мұхтарова. Қош келдіңіздер, көргенімізге қуаныштымыз. Енді мына көгілдір экранның ар жағында отырған көрерменнің барлығы сіздердің осы өмірге деген құштарлықтарыңызға, ерік жігеріңізге, өзіңізге деген бір сеніміңізге шынайы тамсанып қарап отырғанына сенімдімін. Жалпы бұл бағдарламаның осы тақырыптың негізгі себепкері болған бұл Мария ханым болатын. Иә, ол кісімен хабарласып осы 2-3 күн бұрын сөйлесіп, ол кісінің өмірі жайында біраз мәлімет алдым. Және өзін де сөзге тарта отырғым келеді, өйткені мен білгенмен сіздің өміріңізді мына көрермендер білмейді. Ол кісілерге біз үлгі болсын, ал қате басып жүрген жандарға сабақ болсын деген ниетпен бастайықшы. Жалпы бұл оқиға қалай болды, қашан болды, бұл тұрмысқа шыққаннан кейінгі болған оқиға, иә? Иә, бала туғаннан кейін екі көзімнен айырылдым деп айтуға болады. Бірақ ең бірінші 1-2 жылдар қараңғыдай болып, үйге қамалып қалғандай болып, қиындық көріп, соның бәріне көндік. Бірақ әрқашанда мына туысқандарға, жолдасыма рахмет айтам, қолдап неткеніне. Содан қалаға келгеннен кейін осы Үміт Надеждаға барып, осы кісілердің арқасында, Аруна мен Дүйсенғалидің арқасында көп сабақ білдім. Білмейтін қалай білесің, не білесің деп сұрағаннан кейін барымды өзімше көрсетіп, қатарға кірген сияқты болдым. Өте ризамын бұл кісілерге. Енді бұл оқиғаға тап болғанда жақындарыңыз, ата-анаңыз өмірде бар ма еді, одан кейін дүниеден озды ғой? Жоқ, ол кезде жолдасым, сол ағайындар, туысқандар. Сосын Үміт Надеждаға қатарға кіргеннен кейін сонда да біраз көмек болды, сөзбен де былай да біраз көмек берді. Енді соған мен қуаныштымын, рахмет деймін. Алдында сіз базарға да шықтыңыз, иә? Жұмыс болмаған? Иә, жұмыс болмады, ешкім бізді алмайды. Содан базарға да шықтық, біраз жүкті тасыдық. Не істейміз енді, әйтеуір сол кезде мінекей бір қиындықтар болғанда, не тиын, ештеме болмай кезде, бір күні өзім айтам жолдасыма, ең болмағанда тігін тігіп көрейін, может бірдеме келер ме қолдан деп. Балаларды қалай жеткізіңіздер? Балалар қайда қазір? Балалар қазір, үш балам бар, бір қыз, екі ұл, бәрі бір үй отау болып шықты. Аға да ауырып қалды, иә? Ол да ауырып қалды. Астанада жұмыс істеп жүрді, бір тығыз кез болды, мына перестройка деп. Сонда жұмысқа барды. Содан ең бірінші көзден бір көзі кем болып қалды да, бір күні нетіп, құлап, аяғын нет. Жамбастан. Шүкір қазір. Осындай қиындыққа тап болғанда не нәрсе сізді алға жетелеген? Ең бірінен балалар кішірек болды. Қалай болады, қалай жеткіземіз деген сияқты. Сол балалар үшін деп
балалар болды ғой, негізгі. Балаларды жеткізу керек деген. Соны жеткізу керек деп, білім беру керек, адам қатарына кірсін деп, соған тырмыстық. Енді сіз әңгіме барысында айтып қалдыңыз, мен тіпті жас кезімде негізі, әрине, кімнің басына беретін білмейміз ғой Алланың. Мен үйіне де ұстап көрген жоқпын деп сіз барысында айтып қалдыңыз. Үйде ерке болып өстіңіз бе сонда? Жоқ, ерке болып өскен жоқпыз, бірақ біздің семьяда үш қыз болып, не ер бала болған жоқ. Содан ер жұмысында, қыз жұмысында бәрінде өзіміз тартып неттік. Папам, әкем енді неден соғыстан кем болып келді, түксе алмай отыратын. Содан шешем ешқайда жетсе алмайтын да, содан кішкене көмек болсын деп, сол қандай қиын жұмыс болса да, соған көніп барып, шыдап жүретіміз. Негізі біздің Мария апамыздың қолынан келмейтіні жоқ. Жаңағы сөз барысында таныстыра кеткен кезде айта кеттім, спорттың түр-түрімен айналысады. Айналысып қана қоймайды, ол жарыстарға қатысады және жүлделі орындарға ие болады. Оны қазір біз өзіміздің бейнематериалымыздан көретін боламыз. Оған дейін бір ерекшелігін айта кетейін. Бұл кісі асық атудан жеңімпаз, білесіздер ма? Міне, қошеметтеуге тұрарлықпыз. Ендеше экранға зер салайық, бірге көрейік. Келіп, бірдеме үйренейінші деп, біз енді жасымыз келгесін, көрінген жұмысқа бізді алмайды, сөз мүгелек деп, біз нетпейді, қатарға тұра алмаймыз. Содан неге барып оқымай, қолымнан келер мекен деп, барып оқып, бірден бастап алып кеттім. Құдайдың көмегі шығар, айтады ғой, жүгірген алма, бұйырған алма, сол бұйырған шығар, сол бұйыртқанды бұйыртып істеп жатырмын. Иә, өмірге деген махаббат осындай болу керек. Енді Аруна ханым, сізді сөзге тартып отырайық. Мария ханым, ең алғаш келген кездер есіңізде шығар. Ол кезде қандай болды, қазір қандай? Енді мен есімде бүкіл бізге қоғамға келген адамдардың бәрін көз алдымда. Мария келгенде, Гүлбану келгенде, Малика да келген, бәрін айтып берелем, кім қандай болғанын, қалай сөйлеп, қалай бәрін, солардың бәрін көздері бір түрлі. Бізге келгенде кеше ғана жүріп жүгіріп жүрген, содан кейін уже ауырып қалғаннан кейін олардың көздері бір түрлі болып келеді. Осы мен өмір аяқталды ғой, енді бұл өмірде не қызық, не істей алам, өзгере ме бірдеме деп, сондай көп сұрақтарымен. Сол адамдар біздің қоғамымызға келгеннен кейін ақырын-ақырын басқа адамдарымен танысып, өз өнерлерін, шеберліктерін бәрін дамытып, көрсетіп, сондықтан сосын әрбір адам өз жолын тауып, сол өмірге ұшып кетеді біздің қоғамымыздан. Сондықтан енді Мария бізге келгенде көбінесе үндемей, ақырын ғана отырып, енді тігіп атса, тігісте тігіп көретін, спортқа дайынасып, Марияны білем, мінеке, ол ешқашан безразличный, сондай отырмайтын да. Енді сондай адамдар ғана, сол енді осы өмірде қандай қиындықтар түссе де, ол осы өмірді жақсы көретін адам болса, ол осындай талпынысы болса, ол адам әрбір жерде өз орын табады. Енді ол жағдайлары жақсы, аяқ қолдары сау, балғадай жүрген адамдарды қаншама білесіздер. Ана жұмыстан түсіп қалып, или тағы бірдеме бір кішкентай ғана сынақтар болып қалса, өмір күштері босап, я осымен өміріміз бітті деп қолдарын нетіп отырып қалады. Сондықтан енді біздің адамдарымыз бәрін талпыныстары мол. Сондықтан осы жетістеріне мен таң қалмаймын. Қытайдың профессоры келгенде біз адамдарды жинап,
осы китайский точный массажға үйретіп, ойладық, сол ол Китайға барып әдейі сол оқуды оқу үшін ол қаншама қаражат жолға кетеді, оқуға төлеу керек. Сондықтан біз сол профессормен бір екі жыл сөйлесіп, переговор жасап жүргеміз. Казахстанский конфедерация инвалидов арқасында сол кісімен сөйлесіп, сол профессор бізге келіп, соның ішінде Мария. Сонда мен былай-былай қарап жүрген кезде көресің ғой, кім сол жұмысты алып кете алады, а кім жай әшейін келіп жүр. Енді адамдар бір-біріне сәйкес болмайды. Сондықтан Мария ол жазып та отырады, анау сұрақтары да болып атады, бәрін үйреніп. И сосын Мария осында өзім массажный кабинет ашам деп бізге келді, біз айттық, біз көмектесеміз деп, солай басталды. Қазір енді Марияның жасаған массаждары өте тамаша, сондықтан біз өте қуаныштымыз. Жаңағы асықтарға қызығып отыр ау деймін, біздің жігіттер де көздерімен қарап қояды, түсінікті болған секілді. Негізі бала кезден жинайсыз ба? Олардың барлығын қайдан жинап алдыңыз? Қайдан үйрендіңіз? Әлде жаңағы ер баланың мінезі, қасиеті өз бойыңызда болғаннан кейін ба? Содан да мүмкін, не асықты сол кішкентай кезімнен жинайтын да, содан ертеде кілемге жіптерді бояп неткен кезде жүгіріп барып, мен көбірек салам деп көк қызыл қылып бояп алатынбыз да. Сөйтіп өнерім қалған, соң мына үмітке келіп, соны қайтадан бастап ойнадым. Сол кезде анша қым жаққа қатынасынасыз дегенде жолдасым айтады ғой, асығыңды алып кішкене не талсай, қолыңды ұмытып қалған шығар. Жақсы. Арна ханым, енді жаңа ғана енді Мария ханымның өмірін бір көз алдымызға келтіргендей болдық. Сізді де білейікші, сіздің де тағдырыңызбен танысқымыз келеді. Сіздікі енді дүниеге туа біткендерді емес қой бұл. Сонау 17 жасыңызды болған оқиға, иә? Айтып беріңізші. Енді туа осындай өмірге келгенде, енді ол адамдар басқа түрлі өмірге қарайды шығар, иә? Мен ойнап күліп жүгіріп жүрген, оқуда бір болдым, оқуды жақсы оқыдым, юридический факультетке түсем, заң факультетіне деп, сондай дайындалып, мектебімізде ведущий да, Снегурочка да, бүкіл жюри бәрі соның бәрін ұйымдастыратын. Сол 17 жасыма дейін ойнап жүгіріп, мен коляскада адамды вообще өмірімде көрмеген адаммын. Енді ондай адамдар бар екен деп даже білмеппін де. Сын қалаға келіп оқуға түсіп жатқанда, уже исторический факультетке түсіп, мен содан кейін осы травмаға ұшырап, коляскаға отырып қалдым. И содан кейін енді сол бірінші жыл травма алған жылы, үш операция өткізді маған. Енді профессор келді Москвадан, енді ата-аналарым аяғына тұрғызамыз деп бүкіл қолдарынан келгенше бәрін жасады. Өкінішке қарай енді аяғыма тұра алмадым. Содан кейін енді мен осы отбасының тұңғыш баласымын. Енді ата-аналарым өте қатты қиналды. Көз жастары жылап, енді осылай менің жүре алмай қалғанымды өте. Содан кейін мен оларға көрсетіп жыласам, олар өздері де күнде жылап жүр боздап, иә. Енді мен олармен көрсетіп жыласам, оларға одан да қиын болады. Сосын мен түнде былай көп кітап әкеп тастайды, ол кезде компьютер жоқ. Кітаптарды оқимын, сол кітаптардың ішінде өз сұрақтарының бәрін іздеймін, іздестіремін, иә, табам. Сосын түнде беззвучный режимға қоямын дағы, енді арасында өзімді аяймын, енді қалай өмір сүремін. Мен өте намысқор адаммын, мынандай каблукпен жүгіріп жүрген, школда акробатический этюд выступать еткен, и бір күнде отырып қалдым. Содан кейін түнде ақырын ғана беззвучный режимде жылап аламын, ешкім естімеген кезде, ешкім көрмеген кезде. Бір күні қарындастарым дискотекадан келіп, ертерек келіп қапты. Мен олар ерте келеді деп ойламаппын. Как раз беззвучный режимде ақырын ғана жылап атқам кітап оқып. Сосын олар келгесі, мен айттым, ой, мен уже ұйқым келді деп,
свет сөндіре салыңдар деп. А бір сіңілім, ана очень маған өте жанаш, бәрі де жанаш еді ғой, ауыл маған өте жақын. Сосын мен даусымнан түсініп қалды, төсегінен былай нетіп, көзімді былай қараған кезде, жылап атсың ба деп свет жағып, сосын айттым, я жылап атырмын дедім. Сосын айттым, сендер қалай ойлайсыңдар, мен кеше ғана жүгіріп жүрдім, мен де дискотекаға барғым келеді. Сосын олар қазір енді отбастары бар, олар айтады, бір-бірімізге ақырын қан, екеуміз тоже, бәріміз үшеуміз қосылып жылап алдық. Сосын олар бір-біріне айтыпты, енді дискотекаға бармайық деп, маған поддержка жасау үшін. Енді қазір күлеміз енді. От бірге туған бауыр солай дейді ғой. Енді солай ата-анам маған бүкіл жағдай жасады. Әкем бір бөлмені полностью тренажерный зал жасап берді. Әжемнің ерке қызы болдым. Бүкіл ойлағанымды бәрін істеп берді. Жыл сайын мені санаторий, Саки, Чёрное мореға апарады әкем. Бізде ТУ-154. Соны андай қазіргі біз енді қаншама жұмыс істеп қазір подъемниктар да бар, лифттар да бар. Қазір бір жерге ұшам десен, сені қарсы алады, сені ол ешқандай қиындық жоқ, жалғыз өзімде ұшып жүре беремін. Иә, ауыл о кезде әкем қолына мені алып алады дағы сол ТУ-154-нің бүкіл не ступенькаларымен мені жыл сайын курортқа апарады, Қарағандының реабилитационный центріне апарады. Солай бүкіл жерге мені сүйретіп, бүкіл жерге апарып, профессорды да алып келіп жүргізем, аяғына тұрғызам деп. Сондықтан мен кітаптарды оқып-оқып, сосын ойладым. Бәрі де жан ашып, бәрі де маған бүкіл несін салып атыр. Мен оларға өмір бітті деп, нетіп, олай мойымға не имею права деп, содан кейін мұғалімдер мені мектепте жұмыс дедім, солай-солай басталды, солай өмір жақсарып кетті. Жақсы. Жалпы кішкентай ғана Аронаның арманы қандай болып еді? Арманым өмір бақи, мен кішкентай күнінен сол заңгер болам деп армандадым. Биыл магистратураны бітіріп жатырмын. Государственный грантқа өттім, экзамен бәрін тапсырып, қазір магистрский научный немді жазып жатырмын, аяқтап жатырмын. Сол енді арманым, сондай арманым болған. Заңгер болғыңыз келді. Заңгер болғыңыз. Ал қазіргі Аруна ол өмірін бейсіз елестете алмайды. Шындығында солай ғой, иә? Сіз туралы да бейне материал дайындап қойдық. Бейіңізді көрейік. Экранға зер өмірімде бақыттымын деп санаймын. Көбінесе жастар ойлайды, осындай қиындыққа шалынғаннан кейін осымен өмірім осымен бітті деп, осындай енді менің өмірімде ешқандай өзгерістер болмайды шығар деп. Сондықтан біз енді менің осы өзімнің мақсатым, мен осы адамдарға осы көмектесіп, осы адамдарға жолдарын көрсетіп, бұл адамдар біреу биге қатысқысы келсе, біреулері басқа жағынан да талантты болады. Соны көру керек. Біз осындай біраз жыл бірге тұрып келеатырмыз. Арамызда ешқашан енді айтып кетсек, бір-бірімізді түсінбеушілік болған жоқ. Семья болғаннан кейін, жанұя болғаннан кейін әрбір бір қиыншылықта болады, кемшілікте болады. Сол жағында да бірге бірігіп, түсінісіп, бір-біріміздің қабағымызбен, бір-біріміздің жаңағы көзқарасымызбен сол бір-бірімізді түсініп келеатырмыз. Иә, бәрекелді дейміз. Енді осы бидің арқасында жалпы қай елдерді араладыңыз, кімдермен таныстыңыз, қандай жарыстарға қатыстыңыз? Жаңағы ақшаңырақта ол не болып жатыр? Ол открытое первенство Қостанай облысынан первенствосы өткізгенбіз. Райондардан, ауылдардан билейтін осындай арбаға танылған адамдарды кішкене тартайық, сосын оларды шығарайық. Ал олар облыс ретінде шығып көргеннен кейін, сосын олар уже республикаға, республикадан кейін международный, халықаралық бүкіл турнирлерге өздерін өнерлерін көрсете алса, сонда олар шыға алады. Ал енді би
би қайдан шықты? Біз кезінде, мен жүрген кезде де биді де жақсы көретін, акробатический етет, бүкіл нелерді выступать ететімізде. Содан кейін мен травм алғаннан кейін, маған подружкаларым енді андай музыкаларды алып келді. Сонда қосқан кезде, мен енді-енді травма 4 ай қозғалмай жаттым. Сонда әгі нені қосқан кезде, енді қимылдайын десем, басымнан басқа түкте ештеңе де қозғалмайды екен. Грудной отдел мен қысынған. Сонда мен ойлағаным, ой, енді мен өз денемді танымай қалдым қысынғаннан кейін. Сонда ойлағам, ой, енді би деген арманда ондай вообще болмайтын шығар деп. Енді интернет жағынан, бүкіл теледидардан, бүкіл жерден көріп жүрміз ғой. Ресей жағында, Украина, Белоруссия, шетел жақты айтпасам да, ол би өте мынандай Ресей, Украина, Белоруссияда уже со кезде 11-12 жылдай уже биді бәрі билеп жүрген. Бізде әлі Қазақстанда би болған жоқ, сондықтан мен ойладым, біздің қай жеріміз кем, біз неге билемейміз, біз неге біздің адамдарды биге неге шығармаймыз. Бірінші Кубок Акима области деген сонда қатыстық, бір таңертеңнен үйімізден көйлек бәрін киіп келдік. Біздің биімізді ең жабылатын кезде қойыпты ғой. Ну, енді бірінші рет бұлар биле ала ма, не шығады деген сияқты. Сол 4 қыз, сосын партнерларымыз, кешке ен шай дәшкен жоқпыз, тамақ дәшкен жоқпыз, көйлектерім ұпызын, аяқтарымызды бәрін уже фиксировать етіп қойғамыз. Кешке дейін вообще отырдық, сосын біз биледік. Билеп шыққан кезде бәрін көздер біртүрлі жарқырап, бәріне ұнады. Сосын мен ойладым, дұрыс жол, осымен биді нете беру керек, дамыта беру керек деп. Бір проект жаздым, «Танцующий коляски» дейді, Министерство культуры и информации Республики Казахстан. Сол проектті жазып жібердім, министерстводан звондап тұр, проекттерін өте тамаша, қолдаймыз, өткізіңіздер деп. Алты қала келді, билейміз деп заявкаларын тапсырды. Сосын бүкіл хореографтар қазақстандықта бойынша судейская команда дейді. Олар естіп, біздің хореографымыз шыққан ғой. Сондай бірінші рет Қазақстанда сондай фестиваль өткізейін деп атырмыз деп. Сонда бүкіл судья, бүкіл хореографтар айтыпты. Біз қолдаймыз, өзіміз келіп, көмектесеміз, судить етеміз деп, өздері өз ақшаларына, өздері жолдарын бәрін жауып, өздері бізге келіп, сонда сондай бірінші фестиваль өткіздік. Бәрекелді. Енді Дүйсенғали ағаны да сұрайық. Негізі үйленуге ата-аналар қарсы болды ғой, екі жақта. Қалай көндірдіңіздер? Оны түсіндірем. Ол енді былай қарса болмады деп, енді ол басқа тұр, басқаша. Енді Дүйсенғали 5 жас менен үлкен. И ол лидер комсомольской молодежной организации. Дүйсенғали менен ертерек, тоже 18 жасында осында аварияға ұшыраған. Сол қарағанды да таныстық, бірақ мен ешқашан менің енді ой, пікірім бәрі жүрген қалып қойды ғой. Мен ойлаған жоқпын коляскадағы адамға күйеуге шығам депті. Енді аяқпен жүгіріп жүрген жігіттерге тоже мен ойладым, қалай. Мен ответственный адаммын, тек қана өзімді ғана ойлап жүре алмаймын, енді басқа адамдарды да. Мен ойладым, ол жігіттер болды, ондай жігіттер, олар маған. Мен ойладым, енді қалай мен олардың қол аяқтарын байлап, енді олар мүмкін мені аяп жүрген шығар деп, мен оларға жоқ жүрген адамдарды, мен оларды нете алмадым, өмірлерін. Мен ойладым, олардың өмірлерін бұзуға құқығым жоқ деп. Білмеймін, сондай тәрбие ма, сондай. Сондықтан енді Дүйсенғалиді кездескеннен кейін, Дүйсенғали қасыма шықпай, ол біраз уақыттан кейін, бірінші жыл емес, біраз уақыттан кейін ол мен қасыма. Содан кейін ол уже қайта-қайта хат жазып, сосын үш жыл біз неге келіп, солай күйге шығасың ба деп. Сосын бәріміз осылай отырамыз, ол кезде уже әкем қайтыс болды, анам Дүйсенғалидің жолдастары, ең жақын екі жолдасы бар.
айтпай мен Батырхан сол стол переговоровқа отырамыз. Сосын қалай болады екен? Былай істесек дұрыс бола ма, былай істесек деп. Сонда ішімнен ойлаймын, екі коляска қалай үйде жүреді деп бір түрлі ойлаймын. Енді өмірімде ойламаған ондай. Бізде бір құда, үлкен кісі, директор школы, біздің құдамыз. Сол кісі бізге қонаққа келіп жатқан, сонда тағы да Дүйсенғали, тағы перевал, у него печать бар, өзі ИП, сосын туысқандарын айтады дейді. Мен Россияға переговорға, жұмыстармен деп, переговормен. Сосын тағы да келіп тұр. Сосын ана кісілер айтты, мына балалар кім деп. Сосын мамам айтты, ой, үш жыл уже келіп жүр қайта-қайта деп. Сосын айтыпты, неге олай деп айтасың? Мүмкін көрсін, кім біледі, бір-біріне бір семья болып кетер, көрсін екеуі екі жақта отыр енді солай деп. Сосын ойластырып сол жолы сосын айтты, жарайды. Келістік, иә. Той тамаша өтіпті ғой. Өте тамаша өтті. Басқа түскенде адам не істеу керек? Оған қалай төтеп бере алу керек? Сіз не дейсіз? Осындай жағдайға түскеннен кейін адамда екі ақ не болады? Таңды. Иә. Одан да түсіп кетуге. Ел екінші өз-өзін қолына алып, талпынып, бірдеме қимылдап істеп, осы жағдайды жақсартуға. Жыл сайын мені әкем Черное мореға апарып нетет, сонда алып келген кезде бүкіл отбасы жүгіріп шығады ғой. Мен машинаның ішінде отырам, сонда бәрі алдында әжем жүгіріп келе жатады. Сонда әжем сұрайтыны бір сұрақ. Қайтқанша сол сұрақты қайталап сұрай берді. Сонда сұрайтыны, қалай жүресің бе деп. Сосын мен, жоқ, әже, жүре алмаймын. Бірінші жыл, екінші жыл, үшінші жыл солай. Сосын әкем қайтыс болып кетті. Сосын мен тағы да курортқа апарып келді анам, ініммен. Сосын тағы да келдім, әжем жүгіріп шығып, әкем жоқ ол кезде. Сосын мен білдім тағы сондай сұрақ қоятын. Сосын әжем жүгіріп шықты да, бүкіл семья. Сосын айтты, жүресің бе деп. Сонда мен айттым, жоқ, әже, жүре алмаймын деп. Сонда әжем айтқан, былай маған қаратты. Сол сөзі әлі маған өмір бақи соғымаған. Мен таңғалам, қалай сол кезде әжем соны көргені, білгені. Әжем маған былай қараттағы айтты, ештеңесі жоқ деді. Жүрмесен жүрмей ақ қой. Любой кабинетте отырзық қойса, ешкімнен де кеммесін деді. И бір түрлі мен жеңілдеп қалдым бір түрлі, иә. Қандай жағдай болса да, ол адамға байланысты. Ол адам ешқашан мойымау керек. Енді тағы да әжем айтатын, өзі айтыскер болған, ол кезде біз жазып алмаймыз. Әжеңізге рахмет негізі. Өте көп рахмет. Қасымда қазір де жүр. Мен ауырған кезде сізге. Әжесі үшін қол соғып қояйық. Ата-анаңыз үшін рахмет. Сонда әжем айтатын, қандай қиындық болса да өмірде, сен барып ән жақта сен ешкім қабылдамайды. Уақытың келгенде ғана сонда ғана барасың, иә? Сондықтан мен ойлайым, қандай өмір осы біз алда бәрімізге де маңдайымызға жазылып тұр ғой. Өмір өте жақсы нәрсе ғой. Сол өмірді қызықтап, сол өмірді мен өте ризамын өміріме. Сіздің студенттеріңіз құсап ұйып тыңдап қалды ғой. Енді олар да сөзге тартып отырайық. Жастар, жалпы қиындық деген не? Және өзіңіздегі өміріңіздегі қиындық ол не деп айта аласыз? Қандай жолдардан өттіңіздер? Енді әлі кішкентайсыздар ғой, жалпы қиындық деген не ол? Және сол қиындыққа ұшырағанда кімді кінәлайсыздар? Сәлеметсіздер ма? Енді біздің қиындықтар қиындық емес сияқты ғой бұл жанында. Енді сіздерге мен зор табыс, денсаулық тілегім келеді. Және де бір сұрақ қойсам деп едім. Әрине. Төртеуіңізге де қатысты да. Осы қазір зор табыс, жетістіктерге жетіп жатсыздар ғой. Сол жетістікке жету жолында сіздерге кім демеу болып, қамқор көрсетіп отырды? Мен енді өзім осы анам әйдік шебер кісі болған бұрын. Сол анама қарап, жанында отырып, артында отырып, сол кісі кілем тоқса да, тіксе де сол кісінің қасында отырып, соның барлығын үйренген. Сондықтан енді анам
қайтыс болғаннан кейін, әкем қайтыс болғаннан кейін ауылда өмір сүру өте қиын болды маған. Далаға шығуым да қиын болды, кіруім де қиын болды. Сондықтан мен өзім айттым туыс-туғандарыма, ағаларыма, мен қалаға кетемін деп. Сонда айтты, қалай өмір сүресің деп. Сосын мен айттым, енді қалай сүрсем де өзім білемін, енді кетемін. Осылай бір сөз айттым. 2006 жылы қалаға келдім. Сосын естідім, Үміт қоғамы бар. Осындай екі кісі коляскада отырады. Сол кісілерді тауып алғым келді. Сонда іздеп, бір күні есігінің алдына келсем, құлып тұр екен. Сосын отыр едім, есігінің алдында бұл кісілер келді. Келгесін бұл кісілермен сөйлесіп, үйге кірдік. Сосын Аруна апай маған айтты, не істеу білесің? Сосын мен айттым, осылай тігу білемін, ән айту білемін барлығын. Қолымнан не келеді, соны айттым. Сосын айтты апай, ой, бізде құшыл деген грант болып жатыр. Давай соған қағаз жинап көрейік деп, бір күні звондаватыр дейді. Сосын алсам Аруна апай екен. Гүлбану, сен құшылынан грант ұттың, тез жет деп. Содан екеуміз келдік. Жаңа апайға келіп қағаздарды нетіп, сосын қағаздарымды алып, жаңа құшылының. Содан гранттан машина берді маған, тігін машина. Жалпы сізге демеу болған жандардың бірі осы кісілер, және жақындарыңыз, туыстарыңыз, анаңыз, иә? Енді демеу болған енді өзімнің енді анам, әкем, енді ол кісілер қазір дүниеден өтіп кетті ғой. Өткеннен кейін қалаға келгесін демеу болған мінекей осы Үміт қоғамы, Арун апай мен Жетен ағай. Осы кісілерге рахметімді айтамын. Біз де рахмет айтамыз. Малика, өзіңе демеу болған кім? Жыламаңызшы, біз де жылаймыз қазір. Енді басынан бастап, ол өте маған қолдау көрсеткен әжем. Мен өзім осылай туыдам. Туа сала анама айтқан, сіздің балаңыздың аяғы жүрмейді. Өмір сүре алмайды, осы балаңызды больницаға тастап кетіңіз. Әжем де солай айтқан. Бірақ әжем сондай мәдениетті адам болған, ол анама айтқан, ол біздің баламыз, менің немерем, сенің балаң. Осы баланы біз ешқашанда тастамаймыз. Ертең болашағында ол үлкен азамат болып, қазақтың қызы болып өседі деп солай қолдап, мамамды қолдап, мені де қолдап, енді әкемді де қолдап жүреміз. Құрметті қонақтар, біз бұл сұрақты қала тұрғындарына да қойып көріп едік. Негізі жалпы қиындық деген не? Және осы қиындыққа кімді кінәлайсыз? Бірге білейік. Қиындықты әрқашан төзімділікпен, сабырлықпен шеше білу керек. Өз басыңыздан қиындық? Өз басымда қазіргі ешқандай қиындық жоқ. Бәрі ойдағыдай. Болса қалай шешер едіңіз? Болса сол уақытылы қалай келеді, сол. Егер ол қиындықтан шыға білем десең, ол шығуға болады. Ну, какие трудности были? Всякие были за 65 лет. Ну, ничего, слава богу, преодолели. Кто виноват? Я считаю, что 99%, ну, 90, мы сами виноваты. Много упускаем, чего-то боимся, чего-то стесняемся. Не нужно этого делать. Болды қиындықтар, бірақ өмір жолында әрбір қиындық өз адамның басына келгенде сабақ ретінде және сынақ ретінде келеді. Әр қиындықтың өз шешімі бар. Әр қиындықты әке-шешем арқылы солармен немесе достармен реттеп шешеміз. Иә, өмірдіңіз ақ пен қарадан тұрады, сондықтан қиындық өмірде жоқ деп айтуға болмайды. Әр адамның өз деңгейінде бір қиындығы болады. Сондықтан әр нәрсеге бір төзіммен қарау керек, жеңе білу керек, қандай қиындық болса деп ойлаймын. Сіздің басыңызда өткен қиындық? Енді әртүрлі, өте көп деп те айтуға болады. Ұсақ түйектермен қарайтын болсақ, әрине біз басқалармен салыстырғанда біз бақыттырақпыз ғой. Мысалы, өмірде мүгедектер де бар, басқа бір жағдай төмен отбасылар да бар. Оған қарағанда біздің қиындықтарды қиындық деп айтуға қиын. Ұсақ түйек қиындықта кім кінәлі? Әрине адам. Бір өзіңнің сенімділігіңді жоғалту бойыңдағы сондай бір өзіңді өзің төмендетуден сондай ұсақ түйек бір қиындықтар пайда болады.
Иә, өмірдің сынағына төтеп берген мынадай жандардың қасында біздің қиындық негізі түкке тұрғысыз қиындық деп білеміз, иә. Енді осы кісілерден алып үйренетініміз көп деп білеміз. Сіздерге көп-көп рахмет негізі. Енді осындай қиындыққа төтеп берген жандардың бірі біздің Аруна апай секілді билейтін, ол бізде Малика. Иә? Малика, өзіңді де тартып отырайық. Жалпы би саған не берді? Бұл оқиға қалай болды? Жаңа өзің айтып жатырсың ғой, бастан бастадың. Жалғастырайық. Ең алдымен мен вокалмен айналыстым. Иә, айтпақшы, иә, әнмен айналыстым. Вокалмен айналысып, осы үміт қоғам бірлестігіне кіріп, түрлі облыстық конкурстарға, республикалық конкурстарға, халықаралық конкурстарға қатысып, түрлі орынға ие болдым. Және бір күні Аруна ханымның биін көріп, өзім тамсанып, сондай билігім келіп тұрды. Бірінші менің жарысым облыста болды. Екінші. Мына медальдардың бәрін де көрсетсе болады, өйткені бұның барлығы Маликаның. Бұл енді жартысынан азы ғана шығар негізі, иә, Малика. Иә. Иә, біріншіден облыста қатыстым, және бірінші менің республикалық конкурсым Қарағанды облысында болды. Екінші орында алып, сондай менде азарт қызға түстің ғой, одан сайын. Қызға түстім, иә. Содан кейін тренерім айтқан, енді сен халықаралық деңгейде жарысқа барасың. Санкт-Петербургке. Сол Кубок континентов, Кубок мира деген жарыс болған. Өте қобалжыдым, өткені қатысушылар да көп болған. Оларда көп болған. Енді қалай мен болам, қандай орын алам деген ойымдар келді. Бірақ үшінші орын мен Қостанайға оралдым. Бәрекел. Енді бір мәрте Азия чемпионы болса, мақтанамыз. Екі мәрте Азия чемпионы атану, ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Қалай болды? Қандай әсер болды? Сондай әсер болған. Өткені енді Кореядан қатысушылар болған, Қытайдан да. Әлемнің түкпір-түкпірінен келді ғой. Иә, болған. Енді қобалжыдым. Өте қобалжыдым. Жыладым да. Айттым, қалай мен екінші үшінші орынға ие болсам да жарайды деп. Бірақ енді біз қатысушылармен тұрдық. Енді біз екеуміз қалдық. Қатысушымен менің ішінде жүрегім. Енді екінші орынға мен шығам деп ойладым, бірақ екінші орынға Қытайдың қатысушы шыққанда менің көз жасымнан сондай қазір енді сөзбенге айтуға болмайды. Енді біздің әнұранымыз шырқағанда, артында біздің туымыз желбіреткенде сондай сезімдерді сөзбен айтуға болмайды. Бәрекелді, сені мақтан тұтамыз. Біз сенімен мақтанамыз, Малика, шын мәнінде. Енді қазір жақындарың көріп отыр, иә, туыс туғандарың бағдарламаны көріп отыр. Осы эфир арқылы кімге сен алғыс айтарың? Әжеңе ме? Әжеңе, мен басымды иемін, өткені ол мені кішкентайынан қолдайды. Әрине, ағайын туыс қолдайды, жылы сөзбен достарымды қолдайды, достарымнан көмек өте болады, өткені мен бір жаққа сайылғанда достарыма звондаймын, олар мені автобусқа мінгізеді, түсіреді, бәрін көмектеседі маған. Соларға да үлкен рахмет айтамын. Өкінген сәттерің көп болды ма? Болады сондай жағдайлар, бірақ оны айта алмаймын, қандай жағдайлар болады, бірақ болады. Бірақ ондай кезде не істейсің, өкінесің, содан кейін не істейсің? Тағы да әжем айтқандай, ол айтты, сенің болашағында өмірде көп қиыншылықтар болса да, сол қиыншылықтарға қарамастан осы қиыншылықтарды жеңуге тырыс деп ол маған айтты. Сол сөзбен мен осындай күш жігерім болады. Малика, сенің де биің бізде бар. Дайындап қой жаңағыны. Монтажерымыз Нұрмұхамбет пен Гүлдана есімді біздің әріптесіміз. Қазір бейнематериал тамашалайық.
Иә, биді тамашаладық. Малика, бұл қандай байқау? Ең алғашқы орындау, иә? Иә, ең алғашқы орындау. Бір нешедесің бұл жерде? 12 жастамын осылай. Иә. Не байқау? Облыстық байқау болған. Бірақ мен балнистен шықтым. Осы байқауға балнистен келдім. Тренерім маған айтқан, мен сені шығармаймын. Жарысқа өткен сен балнистен шықтың, ауырып атырсың, қалай сен шығасың. Сын Аруна ханым маған айтты, тренерге барып ақырындап қана айт. Тренер, мен қатты билігім келіп тұр, шығарыңшы мені жарысқа. Солай, осында мен екінші орын алдым. Бәрекелді. Енді біздің Аруна ханым билейді, біздің Малика да билейді. Ал бізде Мария апай негізі қол өнермен айналысады. Біздің мақтантықтар Гүлбану апайымызда қол өнермен айналысады. Оның сыртында ән айтады, бізде Малика екеуі әнші, е? Сонымен Гүлбану ханым, жалпы қалай болды бұл оқиға? Жаңа басын бастадық, одан кейін енді жалғастырайық. Грант ұтып алдыңыз, одан кейін? Сол грант ұтып алдым, сосын машинаға келдім, алуға. Машинаға келіп, сол машинамды сатып алып кетіп бара жатқанда, коляскадан құлап, сол жерде далада прям ауырып қалдым. Содан бір ай қозғала алмай жаттым. Машинам үйде тұрды, үйге де бара алмадым, осы қалада жаттым ауырғаннан. Содан үйге барып, жаңа машинамды тігіп, ісімді істеп, содан қалаға қайтадан келдім, пропискаға тұрып. Содан акиматқа бардым. Акиматқа дізіліп, жазылып, акиматқа кірдім. Осылай маған көмек беріңізші деп. Бұрын менің анам қымыз, сауат, келген қонақтар, әкімдердің барлығы біздің үйде болады оның бұрында. Ет жейді, қымыз жейді. Сондықтан Жеңіс Мирасович біздің үйде көп болған кісі тұғын. Сосын мен кіріп барғанымда прям танып маған айтты. Ой, бұттан кіріңіз, кіріңіз деп. Содан кіріп, жаңа кісіге сөйлесіп, сонда айтады, сенің анаңның қаймағын жеп, қымызын ішкен кісімін ғой деп. Сондықтан әлгі кісі маған көмек берді. Көмек бергенде сол арендный, малосемейкадан арендный бір бөлме берді. Сонда мінекей 11 жыл тұрдым. 11 жыл үшінші этажда. Сіз енді айтуға оңай бағдарламасында да болдыңыз, одан көрдік. Енді сол бағдарламаға барғаннан кейін, бұл енді сіздің өзіңіздің, сол еңбегіңіздің арқасы ғой. Қазір барлық қазақ елі таниды, сізді біледі. Бұл өзіңіздің жігеріңіздің, мықтылығыңыздың арқасы деп білемін шын мәнінде. Жалпы осы бағдарламадан кейін өміріңізде бір өзгеріс болды ма, әлде сол бәз баяғы қалып та ма? Өзгеріс болғанда, мысалы, пәтер ала алдыңыз ба? Осы айтуға оңайға барып келгеннен кейін міне пәтерге қол жеткіздім. Бұл біздің елдің азаматтарының азаматтығы да шығар, иә? Ондай жандар бар бізде. Өте қуаныштымын. Айгерім Қалаубаева көмектесті. Иә, онда естідік. Айгерім Қалаубаева тіпті Гүлбану ханым ән айтып отқан кезде аузы ашылып, осылай тамсанып отыр. Содан кейін біткеннен кейін айтады, сізден үйренетін нәрсем көп екен деді. Әншінің өзі солай ойлайды. Шын мәнінде. Сол енді осы адам деген енді ең біріншісінде бас кезінде өмірге түңілген күндерім болды. Далаға да шығып кетіп, ақ қардың үстінде енді мен кімге керекпін дегендей жағдайлар болды. Менде де сосын кейде ойлаймын, мен неге мұндаймын. Анама да айтқан күндерім болды, мен детдомға барып тастаңдаршы деп. Қиналған кездерде далаға шыға алмай өте қатты қиналған кездерім болды. Енді сол қиындықтың бәрін жеңіп, міне осы өмірге өз күшіммен талпындым. Негізі Гүлбану ханым әнге дайындалғанша кезекті бейнематериалға берейік. Сіз туралы да бейнематериал дайындап қойдық. Экранға жер салайық. Бір адамның басында бәлен арман болады. Соныңында армандарым енді бір кеверде орындалып келатыр. Енді әнші болсам деген арманым болды, ол да орындалды. Ал тігінші болсам деген арманым болды, ол да орындалды. Енді мынау енді пәтер жөнінде осы арманым бар. Енді осыған қол жеткізсем деймін сол арманымды.
концертке барарларда, жаңағы кейінгенде, шашын дұрыстағанда сол кездерде бір-бірімізге көмектесеміз, және маған көмек керек кезінде көмектесеміз бір-бірімізге әрқашанда. Тамақ істей алады, өзі үй жинай алады. Сол концертке барарда ғана, сол жаңағы кейінгенде, жаңағы шашымен, сол шаш үлгісін дұрыстағанда ғана кішкене мұқтаж болады. Қалғандарын барлығын өзі жасай береді. Құлшыныс беретінді өміргенді құштарлық дейді ғой. Адамның құштарлығы болады екен. Мен мысалы енді мен жатып, үйде жатсам ешкімге енді біреуге қарап, біреу маған әкеп бермейді ғой. Әкеп берсе енді барлығын да әкеп бермейді. Сол сияқты мен айтам, әлімнің барында енді денсаулығым бар кезінде істеп сол өмірдің қызығын көру керек деп ойлаймын. Иә, біздің Гүлбаным ханым осында үйде де бос отырмайды, ол кісінің қолынан барлығы келеді. Енді дауысымыз орнына келді ма қалай? Ән айтамыз ба? Бір шумағын ғана қайырып жіберіңіз. Қандай ән? Ана туралы айтайын, сегінші март келе жатыр ғой. Ақ шашты көрдім апа самайыңнан, байқадым терең әжім маңдайыңнан, жәудіреп жас балаша жаутаңдайсың, сезілер шаршағаның апау жанарыңнан. Бар мекен мейірімдана бір өзіңдей, ыстық ауа алақаның тілімденген. Анашым әлі күнге көз алдымды, бейнетің біздер үшін апа өзің көрген. Анашым әлі күнге көз алдымды, бейнетің біздер үшін апа өзің көрген. Бәрекелді. Дауысыңыздан айналайын. Бәрекелді. Енді айтпай кетуге болмас, осы бағдарламаға Гүлбаным ханымды шақырған кезде, бұл бірінші рет болған оқиға емес, е? Сіз таксиге заказ бердіңіз, яғни тапсырыс бердіңіз, бірақ сіздің тапсырысыңызды қабылдаған жоқ. Сіз енді таксиге заказ бердіңіз ғой, е? Неліктен олай болып жатыр? Сонда әлде бұл біздегі қолдаудың аздығынан ба? Көңіліңіз тола ма жалпы біздің елде? Сіздерге мысалы қаншалықты қолдау жасалып жатыр? Өзі мен үш рет маған бермейді такси. Кеше сол айтып жатырмын, телевидениеге барамын. Мен айтады, жоқ, бізде ақша бітті, машина бір уақ осылай. Содан айнала нетіп ем, звондайын деп. Ешқандай телефон номерін таба алмай қалдым. Сосын бүгін бермесе, онда звондап көрем деген. Бүгін берді неге центрға. Сол шерет маған атқаз беріп тұр, бермей. Осындай жағдайлар жиі орын ала ма? Оны мен айтып кетейін. Енді біз осындай отырыста қатысқан кезде бізге айтады, осындай арбада отырған адамдарға қазір енді такси бар дейді. Мен бүкіл жерде де, министерство ретінде де, осы әкімшілікте де бүкіл жерде айту жүрем. Ол осы адамдардың құқықтары. Ол тек қана инватаксиға байланып отыруға ол адамдар отырмау керек. Транспорт орталықтағы автобус. Ол осы адамдарға сәйкес болу керек. Енді біз қаншама сол кездесу өткізіп, сонда осы нені бүкіл жерде мен осы проблеманы көтеріп жүрем. Сонда маған айтатын, анау транспортный компаниялар көбінесе частный ғой. Олар айтады, біз қабылдар ерік дейді, бірақ бізде дейді
баяғы заман со автобустары дейді. Оның бәрін өзгертетін уақыт, ақша, қаражат керек дейді. Сондықтан бірақ ол енді айтады, олардың да проблемалар бар шығар, бірақ өмір өтіп бара жатыр. Бұл адамдар өз төрт қабырғаларына қамалып, шыға алмай осылай, мінекей кеше шақырдыңыз, келе алмаймын деп қаншама Гүлбану переживать етіп, көз жасын етіп, ондай болмау керек. Коляскамен келе жатыр ма, көз көрмей ма, естімей ма, ол адамдарға бәріне де жағдай жасалу керек. Ол мемлекеттің намысы, ол бүкіл елде, әрбір ел өз осындай жандарға қараған, үлкен кісілерге қараған жағдай, сосын кішкентай балаларға арналған жағдайды жасаватса, ол ел мемлекетте де өте танымалы. Енді біз Қазақстанымыз көркейіп келе жатыр дейміз ғой. Біріншіден осындай адамдардың, азаматтардың жағдайын жасау керек. Тамаша. Мария апай, сіздің көңіліңіз тола ма жалпы? Сіздерге бар жағдай жасалған ба? Осы қысын күні бір аяз кезінде қараңғыда жұмыстан шығып тұрсам, екі автобус қатар кеп қалды. Сосын қайсы 13, қайсы 18 екен көрмей, бір баладан сұрадым, балам мынау қандай нөмір деп. Сол кезде бүйтіп қарап, соқысың ба деді. Мен бір түрлі болып қалып қойдым, содан тұрдым. Бір кезде автобус жауып жатқанда бір үлкен кісі айғайлады, балам 13 қандай керек деді. Сосын да дедім мен сасқаннан. Бір кезде ана кісі айғайлағаннан шопыр есік ашып міндім. Мініп тұрым, әйнекке теріс қарап тұрдым, жылағым келді. Кейде болады сондайлар, бірақ кейде көмек көрсетемін деген жас балалар болады. Бізде де инва таксимен сондай проблемалар болады. Заказ алмайды. Бір мен оқып жатырмын мектепте, бірақ оқуға апармайды мені да. Болады сондай қиыншылықтар, бірақ енді шығамыз осы мәселеден. Жастардан сұрайықшы, осындай жандарды көргенде сізде қандай әсер болады? Сізде айналып теріс бұрып кетесіз бе? Осындай сөздер сіздерді айтасыздар ма? Жалпы және сонымен қатар біздің елімізде мұқтаж жандарға қандай жағдай жасалған білесіздер ма? Армысыздар, мен есімім Аржан. Жалпы сіз айтып отырсыз, сізде бұрылып кетесіз ба дейсіз. Негізі бұл адам санасына байланысты. Біз Малика екеміз бірге бір бәліністе жатқан болатын. Біз сонда бір орыстың баласы, қалай болған айтпай қояйын, да ты всегда сидишь деген болатын. Сол кезде мен өзімді ұстай алмай қалдым. Бірақ Маликаның сол кездегі көңіл аудармағаны, жалпы қалай оларға ешбір, оған оларға кектенген де жоқ. Сол кездегі Маликаның сезімі күші. Әлі күнге шейін Маликамен құрдаспыз, бірақ Малика маған осы өмір сүруге, мысалы мен де ауырдым иә, бірақ күш берген бірде бір адам осы Малика болды. Сондықтан да мен сол кезде өзіме уәде бердім, мен ондай адам болмаймын деп. Сондықтан да қазіргі таңда бұл ең бастысы адам санасына және тәрбиесіне байланысты болып келеді. Сондықтан да Маликаға үлкен рахмет. Сол кезде ешбір назар аудармағаны, өзім ыңғайсыз жағдайда болдым, бірақ Малика олай сынған жоқ, майысқан жоқ. Сондықтан да ол мықты қыз. Әрмен қарайды баршаңызға да осындай жігер, қайрат, мойымаңыз. Сіз Гүлбану апай жаңа айтып кеттіңіз, мен кімге керекпін? Сіз қазақ жеріне, қазақ еліне, қазақ жұртына керексіз, бізге керексіз. Сондықтан да ешқашан сынбаңыз, мойымаңыздар. Біз қастарыңыздамыз. Қазіргі кезде айтып жатыр ғой жаңағы инватакси. Иә, сонымен қатар негізінде көп көре бермеймін көмектесіп жатқан жандарды. Бірақ кейбір мекемелердің алдында басатын точка орнатылған, яғни немен коляскамен келген адамды қоңырау шалады, яғни іштен адам шығып оны мекеменің ішіне кіргізеді. Сондай жағдай білем. Қаладағы точкамен басады деп кіргенде, бұл қалада істейді, бірақ ауылды жерлерде бұны қолға алу керек көбінесе. Ауылды жерлерде де адамдар бар. Біздің қасымызда сонда істемейді мысалы. Бұл сұрақты біз қала тұрғындарына да қойып көрдік, тыңдайық. Мүгедектерге негізінде көмек аз деп ойлаймын өзім. Оны қандай көмектер беріліп жатқанын біле қоймайды екен мұнша. Жалпы мемлекет тарапынан көрсетіліп жатыр деп ойлаймын. Біз өзіміздің басымызға түспеген соң ондайды білмейміз. Күші аз, ол өте кішкентай ғана көмек болып табылады. Жеткіліксіз. Менің ойымша, менің көруімше
Өткені біздің еліміздің байлығын алған кезде біздің мүгедектерге едәуір көмек көрсетуге болады негізі. Вот у меня брат, да, инвалид первой группы, он получает неплохую, я считаю, пенсию. Но если бы он жил один, ему бы, конечно, не хватало. Вот. Ну, желательно, чтобы расширить их реабилитацию. У нас вот единственное есть профилактория «Дружба». Там, конечно, ну, будем так говорить, убого. Вот он, допустим, отказался у меня от инвалидной коляски. И инватакси нас не обслуживает. Понимаете? Нужна вот эта именно коляска. А ему говорить не надо, тогда я вообще ходить не буду. Он кое-как передвигается. Биліктен әрине көмектер көрсетіліп жатыр. Әрине, біз күнделікті оны өз көзімізбен көріп жатпасақ та, ол міндетті түрде ол қараусыз қалмайды ондай жандар. Көмек бар деп ойлаймын. Біздің мысалы қаламыздың өзін алатын болсақ, бірнеше мүгедек жандар бар. Малика деген қыз бар, жас өспірім. Тұрсынай деген қыз бар. Мысалы, мен мүгедекпін деп, олар қиындыққа басырып, бір сүрініп қалып жатқан жоқ. Керісінше, өздерін шыңдап, көтеріліп, бір іспен айналысып жатыр. Мысалы, оларды әрине мемлекет қолдайды. Барлық жағдай жасалды десек, өтірік айтқандай боламыз, иә? Ал егер мүлде ешқандай қолдау көрсетілмейді деп жатсақ, сіздердің отырғандарыңыз бұған енді көрмегендей боламыз ғой сіздерді. Шын мәнінде, иә? Жағдай жасалып жатыр, бірақ айтады ғой, көш жүре түзеледі деп. Әйтеуір бір күнде бір нәрсе істеліп жатыр. Мүлде қараусыз қалып жатқан жоқ, бірақ әлде көңіл бөліну керек сияқты. Солай ғой. Жастардан сұрайықшы, бүгінгі бағдарламадан не түйдік? Өйткені бағдарламамыздың аяқталуына бірер минут тұрғаны қалыпты. Қысқа да нұсқа. Сәлеметсіздер, менің атым София. Мен осы жаңағы бағдарламада сіздердің жаңағы қандай батылдықтарыңызды, сіздердің жаңағы қиыншылыққа бой бермей, өздеріңізді қолға алып, жаңағы бізге, сендер, біздің өсіп жатқан жастарға тәлім тәрбие беріп жатқандарыңызға мен өте қуаныштымын. Және де сіздердің батылдықтарыңызға жаңағы мен өте тамсана қарап отырмын. Бәрекелді. Жалпы, сіздерді бүгінгі күннің батырлары десек те артық емес. Бүгінгі хабардан түйгенім, адам ешқандай қиындыққа мойымау керек, ерік жігері болу керек, және де өз-өзіне деген сенімі мықты болу керек. Енді қымбатты қонақтар, енді біз сіздерді өткенді еске алсын, бір жараның бетін ашайық деген мақсатта емес. 12 мүшесі сау жүрген 4 құбыласы тең жандар сіздерді көріп үлгі алсын. Жасаған қателіктерінен сабақ алсын деген мақсатпен шақырып жатырмыз. Қандай қиындық болса да төзе білсін, көне білсін, өз-өзіне сене білсін деп шақырып отырмыз. Келгендеріңіз үшін көп-көп рахмет, ой бөліскендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Әрине, қиын бұл оқиғаларды қайта басынан бастап айту. Өйткені сіздер мойымауды үйрендіңіздер, бірінші болуды үйрендіңіздер. Сондықтан әрдайым осылай бірінші болып жүре беріңіздер дейміз. Көп-көп рахмет. Жұмыстарыңызда жетістіктеріңізде алға баса берсін. Осындай медальдің санындаған түрін көре берейік, Малика. Сіз әсем әніңізбен, сыңғырлаған дауысыңызбен қазақтың қызы болып, ерке қыз болып жүре беріңіз дейміз. Тек қана жақсылық тілейміз. Сонымен қорытындылай келем. Өмір деген бір сүріну, бір құлау. Ал қиындықтар ол Алланың берген сынағы. Сынаққа төзе білу, өз-өзіңе сене білу бұл адамдықтың жоғарғы сатысы. Сондықтан ақшаға сатылмайтын денсаулықты, жақын жандарды, өмірді бағалап, бір-бірімізге мейірімді бола білейік. Бүгінге осы қымбатты көрермен келесі кездескенше.